жеңіске жетеді деген үміттеміз. Ал міне жанкүйерлердің қолдауынан жігер алған Ержан Мұсафиров, Мирас Жақыпов жіберген есені қайтарды, бірде-бір таразы басын теңестірді. Енді қазір шаршылаңға көтерілетін боксшылармен таныстырып өтейік. Неміс қырандарының намысын қорғайтын молдовалық Василий Белоус, 24 жастағы боксшы, осы салмақта, 70 келі салмақта әзірше 35-ші орында тұр. Биыл 2 жекпе-жек өткізіпті, екеуінде де жеңіліс тапқан. Молдова чемпионы 2008 жылғы Молдова чемпионы, және сол жылы құрлық біріншілігіне қатысып, әуесқой боксты ширек финалға дейін барған. Сондай-ақ 2012 жылы осы жаз айында Лондонда өткен олимпиада ойындарына қатысып, алғашқы айналымнан сүрінбей өткен. Дегенмен одан кейін Василий Белоустың жолы болмаған. Сол молдовалық боксшы міне неміс қырандарының намысын қорғап отау өкелеткен, және алғашқы екі кездесуіне жеңіліс тапса, бүгін ер кезегішке дейін деген үшінші кездесуде жеңіске жетсем дейді. Оның қарсыласы Астана Арландарының намысын қорғайтын Израиль боксшысы Константин Снегур, 70 келіге салмақта, жасы 29-да, не ордабұзар жасқа жақындап қалған Константин Снегур әзірше өз осы салмақта 11-ші нөмірлі спортшы. Биылдыққа 3 кездесу өткізіп, екеуінде жеңіске жеткен, және соңғы қарсыласы ағылшын командасы сапынан Вильям Вильямсты айқын басымдылықпен, техникалық нокаутпен ұтқанын айта кетейік. Ал Константин Снегурды қазақ жанкүйерлері жақсы біледі. Дәл осы Балбошағы атындағы спорт сарайында Рустам Сваевпен қолғап түйістірген болатын. Сол Константин Снегур қазіргі таңда Астана Арландарының намысын қорғайды. Ендеше бүгінгі кездесуде Снегур Астана Арландарын алға шығару үшін барын салады деген үміттеміз. Итак, у нас на ринге появляются боксеры среднего веса, весовая категория до 73 килограммов. Молдавский легионер немецкой команды Василий Белоус. Он первым появляется на ринге в синем углу. В этом сезоне Белоус провел на ринге 2 поединка и в двух из них потерпел поражение. Да, ну и Константин Снегур, которого казахстанские любители бокса, болельщики уже, наверное, успели так полюбить, принять хорошо. Легионер нашей команды великолепно проявляет у себя в нашем коллективе. В клубе Астана Арланс показывает отличный бокс, великолепные бои, зрелищный боксер, бескомпромиссный, человек, который заряжен на борьбу, готов гости драться. Я думаю, даже если бы поединки проходили не в формате 5 раундов, а 10 и даже 12 раундов, мне кажется, Костя был бы готов драться все отведенное количество раундов. Очень хорошо подготовлен он физически, эмоционально, чувствует себя просто великолепно. Ну и своего соперника знают Костя очень хорошо, друг друга боксеры очень хорошо знают. В какое-то время тренировались они даже вместе. Это факт, наверное, такой общеизвестный. Ну и такая старая добрая встреча друзей-соперников. По разные стороны баррикад оказались оба боксера. Костя Снегур выступает за нас, за клуб «Астана Арланс». Василий Белоус за команду из Германии. Да, формат всемирной серии бокса позволяет привлекать легионеров. Я думаю, что, безусловно, это только приукрашивает бокс, это приукрашивает формат этого проекта, поскольку здесь же, по аналогии, наверное, с большим футболом, все-таки команда имеет возможность привлекать хороших бойцов, хороших легионеров, ну и, соответственно, ставить и решать задачи по статусу. Говоря о статусу, конечно же, наша команда ставит перед собой только одну цель. Это завоевать золото, ну и взять кубок всемирной серии бокса в третьем сезоне.
начинается поединок. Начинается в такой неспешной манере. Но сразу же мы обращаем внимание на двух боксеров, на их манеру ведения поединка. Если Белоус такой вот левша, посмотрите, высокий ростом, то его соперник, наверное, полная противоположность. Константин Снегур немного так уступает в росте своему сопернику. Является правшой, работает в левосторонней стойке. Идет Костя так вперед. Такой, знаете ли, ненавязчивый прессинг, наверное, это можно будет так назвать. Поддавливает своего соперника, прощупывает почву для нанесения ударов. Ну и комбинации. Конечно же, хорошо работает Костя комбинациями, серийными ударами. Мы слышим, как зал очень так, знаете ли, громко, тепло подбадривает Костю криками: «Костя, Костя, вперед!» Мы уже говорили о том, что этот боксер, в общем-то, нравится казахстанским болельщикам. Первый раунд, он такой, да, неспешный, конечно же. Оба бойца прекрасно знают друг друга. Ну и, конечно же, что со стороны Константина Снегура, что со стороны Василия Белооса, наверное, здесь идет такая тактика выжидания ошибки соперника. Ждут какие-то огрехи, да, ждут ошибок для того, чтобы провести такую разящую комбинацию ударов. Вот здесь вот вроде бы раскрылся Белоус, и так хорошо пошел вперед к Снегур, начинал поджимать, но пока, знаете ли, чего-то очень хорошего из этой идеи не получилось. Здесь так уже связывает действие нашего боксера Василий Белоус. Конечно же, понимает, что это было бы авантюрно сейчас бросаться в ближний бой с таким опытнейшим боксером. Снова, да, пропускает хорошие удары и сразу же начинает связывать руки в концовке раунда Василий Белоус. Завершается у нас на этом первый раунд. Нам показывает угол казахстанского боксера Сергей Анатольевич Корчинский, главный тренер. Он справа на ваших экранах. Ну и слева, конечно же, легенда казахстанского, советского, мирового бокса Виктор Леонидович Демьяненко, серебряный призер Олимпийских игр в Москве 1980 года. Он в тренерском штабе Астана Арланс. Ну и Сергей Корчинский очень так эмоционально подсказывал сейчас Константину, как нужно работать передней рукой. Почаще, наверное, обманывать, выдергивать левый прямой, левый сбоку, ну и за которым обязательно должно быть завершение в виде правого удара, правого прямого. Итак, второй раунд поединка. Начинается он с такого клинча. Ну, знаете, рефери очень неплохо работает на этом поединке. Всячески пресекает он попытки клинчевания боксеров. Всячески попытки, наверное, проведения каких-то борцовских приемов на ринге. Но это, в общем-то, и правильно. Боксеры вышли для того, чтобы выяснять отношения кулаками, а не бороться. Но интересная, конечно же, была задумка у Константина Снегура. Опять что-то не получается здесь. Ну, посмотрите, как тормозит атаку нашего боксера Василий Белоус. Начинает связывать. Вот вроде бы неплохо здесь с дальней дистанции так проходят удары у молдавского легионера немецкого клуба. Вот прощупывает снова. Такой, знаете, правый, левый, правый, прямые удары. Пропускает здесь. Пропускает. Хорошо зацепил сейчас Константин своего соперника, поймал. Вы знаете, немножко даже показалось, что потерялся сейчас Белоос. Как-то поймал он такой хороший левый сбоку и потерял контроль над ситуацией. Ну и, конечно же, в этой обстановке нужно только
связывает своего соперника, что и делает, конечно же, Василий Белоус. Ну, а Константин, что называется, почувствовал бой, почувствовал себя, наверное, в ринге. Очень хорошо сейчас он, посмотрите, начал чувствовать своего соперника. И, что называется, на кураже, наверное, даже где-то сейчас пошел вперед. Видит он всю ситуацию, видит момент и... Нет, ну не получается. Ждем. Вы знаете, вот, в таком напряжении мы сейчас, наверное, сидим, смотрим и ждем какой-то вот такой интересной комбинации со стороны нашего боксера. Задумки, конечно же, у Константина Снегура бывают порой очень-очень интересные. Но пока так. Где-то, наверное, же монотонно предпочитает работать Константин Снегур. Нет, опять же здесь Василий Белоус начинает вязать. Вот снова нет здесь простора для того, чтобы спрятаться от этой ударной комбинации. Ну и как-то так плавно, знаете, сбежал Белоус в центр ринга. Разнимает рефери обоих боксеров. Ну, завершается, собственно, на этом второй раунд поединка между Константином Снегуром и Василием Белоусом. Вот нам показывает великолепнейший момент правый сбоку Константина Снегура. Василий Белоустың бағын орай уақыт аяқталып кетті. Болмаса, бұл жүгітті есенгіріпті жүрген Снегурдың жойқын соққылары осы раундта, екінші раундта біраз әбігерге түсірді молдовалық боксшыны. Енді неміс бапкерлері қайда екен? Бірден жарыстан бас тарта ма? Жаңағы бұған дейінгі кездесу секілді ақ орамал тастай ма? Әлде Белоустың бас тарпайтыны белгілі, әзірше үшінші раундқа шығатын секілді. Я бы Константин Снегурға бірінші раундта қиындау болды. Қиындау болатын себебі солақай боксшы екен Василий Белоус. Міне бірінші раундта қарсыласын әбден зерттеп алған тәжірибелі Константин Снегур. Одан кейін тізгінді бірден қолына алды. Және екінші таймда міне қарсыласын жойқын соққылардың астына алып әлгі Василий Белоус тіпті қайтып та қарылса керек Снегурдың күшті соққыларынан. Я Снегурдың оң қолымен ұратын тек қана оң қол емес, иектің астынан ұратын керемет соққылар да бар. Константин Снегурдың қаншалықты соққыларының мығым екенін біздің жанкүйерлері жақсы біледі. Тіпті бұл боксшының өзі айтқан екен, маған осыған дейін 6 жекпе-жек өткіздім, соның ішінде Рустам Сваевпен жұдырықтасқан өте ауырға соқты. Рустам Сваев әрине жеңіліс тапқан. Не үшін жеңілді деген сауалға қалай ойлайсыз деп журналистер сауал тастаған екен Константин Снегурға. Біріншіден Рустамның салмағы менікінен аздау болды, екіншіден бойы да қолда сәл кішкентай болды, сондықтан да менің жеңіске жетуім мүмкін деп. Рустам Сваев осал боксшы деп айта алмаймын, өте мықты. Маған бұл кездесу өте қиынға соқты деген екен. Қазір де міне тағы да жойқын соққылары Василий Белоусқа дөп тиіп жатты. Белоус осы раундтың біткенін асыға күтеді. Төрешілер қандай шешім қабылдайды? Міне бір ғана амалы қалды қазір Василий Белоустың. Жақындатпауға тырса да барынша Константин Снегурды және қолын байлап тастайды бірден. Міне байламаса өте қауіпті. Кез келген сәтте міне Константин Снегур соққы жасап үлгереді. Әлгі жойқын соққылар дөп тиіп жатса тіпті жағдай қиындап кетеді. Дәрігерлік көмек көрсетілуі тиіс. Молдовалық боксшыға қазір бұл үшінші жекпе-жек. Бүгінгі айтпақша осы Константин Снегур бұған дейін Үндістан командасында өнер көрсеткен, Мумбай Файтерсте бұған дейінгі маусымда. Биыл Астана Арланс намысын қорғау тәуекел етті. Не себепті бұндай шешімге келдіңіз деген сауалға Константин Снегур айтқан екен, маған Астана Арландарыма келуіме әкем көп ықпал етті. Өйткені менің әкем осында Қазақтың спорт және туризм академиясын тәмамдаған, боксшы жаттықтырушылық мамандығы бойынша тәмамдаған, мені боксқа жетелеп әкелгенде әкем. Сондықтан да көбіне көп жағдайда ең соңғы шешімді әкеммен ақылдасып отырып шешем. Сондықтан Астана Арландарына келмес бұрын біріншіден әкемнен ақыл тыңдадым. Қазақ қонақжай халық, Астана Арландар сапына барсаң өкінбейсің деген
сондықтан бірден тәуекелге бел буып, міне сіздердің командаларыңыздың намысын қорғауға тәуекел еттім деген еді осы маусым басында. Сол Константин Снегур биыл 4-ші жекпе-жегін өткізуде, бұған дейін 2 кездесуде жеңіске жетсе, 1 жекпе-жекте қарсыласына тізе бүккен. Енді міне 4-ші жекпе-жегінде қазір Василий Белаустан әлдеқайда басым екенін байқатуда. 3-ші раундта аяқталып келеді, санаулы секундтар қалды. Әрине оңай емес, ауыр салмақтағы. Бүгін біздер алғашқы техникалық нокаутты көрдік, яғни техникалық нокаут болғанда Роберт Харутунян бұған дейін жекпе-жек 2-ші раундта 1-ші раундтан кейін бас тартқан болатын. Қазір де міне Василий Белаустың жағдайы мәз емес, дегенмен 5 раунд шыдап жүрегі тәуекел еткен секілді. Константин Снегур да сәл шаршаңқырап қалды, әрине оңай емес. 1-ші раундтан бастап қарсыласын қыспақ қалған Константин Снегур енді қазір 4-ші 5-ші раундта да ақырғы күшін сарқуы тиіс. Не көріп отырсыздар? Оң қолмен ашып алды, тура қолын тура соққымен тұмсыққа дәл тигізді. Әлгі соққыдан кейін Василий Белаустың мұрны да қанапта кетті. 10-9 я сөз жоқ. Бұл раундта да төрешілер бірден ұпайды Константин Снегурға берді. 73 келі салмақтағы боксшылар шаршылаңда, тағы да естеріңізге сала кетеміз. 4-ші, 5-ші раунд бар алда. Қазір не бапкерлер ақыл кеңестерін берді. Ендеше 4-ші раундта жұдырықтасуға Константин Снегур тас түйін дайын. Итак, 4-й раунд. Поединка между Константином Снегуром и Василием Белоусом. Снова идет вперед с началом этого раунда казахстанский боксер. Посмотрите, как вот прессингует он своего соперника. Подседает, ищет возможности для нанесения удара. Но в первом бою, в первом круге поединка между немецкими «Орлами» и «Астана Орланс», бою, который проходил в Германии, в этой весовой категории у нас выступал Сергей Деревянченко, легионер из Украины, великолепный боксер, один из лидеров нашего клуба, который держал победу над Шеком Паскали. Очень уверенную победу. Ну и, конечно же, ждем мы сегодня победы в этой весовой категории и от Константина Снегура. Великолепнейший момент. Зажимает, посмотрите, прижимает канатом сейчас казахстанский боксер своего соперника. Но снова начинает вязать, откровенно говоря, Василий Белоус. Но как-то уже надо построже, наверное, сейчас делать предупреждение немецкому боксеру, рефери в ринге, поскольку такая ситуация повторяется очень-очень часто. Как только оказывается у канатов Василий Белоус, так сразу начинает связывать нашего боксера, ну и всячески пытается помешать Константину для нанесения такой серийной работы. Но это очень часто происходит, и рефери, конечно же, на это обращает внимание. Но вот снова тот эпизод, о котором я сейчас говорю. Да, и получает предупреждение немецкий боксер. Только я говорил о том, что необходимо как-то пожестче, конечно же, реагировать на действия немецкого боксера рефери в ринге. И как сразу получает штрафное очко немецкий боксер. Но, конечно же, штрафное очко, минус 1 балл, то после этого раунда, до конца которого остается порядка 10 секунд, Костя должен, конечно же, вести в счете 10-8. Бывают порой, конечно же, очень-очень странные решения судейские. Непонятные и нам, и
телезрителям, людям, которые смотрят бокс, понимают бокс. Вот она, великолепная комбинация ударов. Пошел было Костя в размах, в серийную работу, но... Да, 10-9 счет ставит судьи в пользу нашего боксера, но за минусом 1 очко в пользу, конечно же, Константина Снегура. Преимущество на стороне нашего боксера. Очень такая интересная, живая, продуктивная беседа в углу казахстанского боксера Виктор Демьяненко, Сергей Качинский. Так, в общем-то, без суеты, грамотно и четко подсказывают нашему боксеру, как сейчас нужно же провести концовку этого поединка и закрепить преимущество нашей команды. 1-1 после двух поединков. Счет ничейный. Ждем, конечно же, положительного для нашей стороны, естественно, окончания боя в этом поединке. Бесінші раунд, шешуші раунд. Қазір Константин Снегур мен Василий Белаус арасындағы. Я молдовалық боксшының көңіл күйіде, ниеті де қалмаған секілді жұдырықтасуға. Тезірек бітуін көздейді. Сөз жоқ, тіпті ескерту алып үлгерді. Төртінші кездесуде әлгі сылбырлық танытқан үшін, қарсыласының қолын байлап алған үшін. Міне сол ескертуден кейін біраз қимылдағандай болған, бірақ ешқандай соққысын дарыта алған жоқ. Енді ғана міне қарманып қалды. Қазір қорғана жүріп қолын сермей берді. Сол сермеген соққылардың біреуі Снегурға дөп тиіп жатты. Ең тартысты кездесулер, қызықты кездесулер әлі алда. Өйткені әлі нокаутер деген атқа қарсыласын құлататын жойқын соққылармен тағы бір боксшы бар. Эхсан Роузбахани. Сол секілді ауыр салмақта қалыптар. Руслан Мырсатаев та бар. Егер оң қолмен ұрған соққысы қарсыласына дөп тиіп жатса, Русланның әлгі күшті соққысынан ешкім қазір міне тағы да тамаша соққысы Снегурдың дөп тиген сол қолымен, бірақ сәл тура тимей қалды. Болмаса соңғы минут, 5-ші раундтың ақырғы минуты. Таузындағы капасына да қазір е бола алмай қалған секілді Василий Белаус. Қорғағышына соңғы минут, соңғы минут. Не қашып жүріп өткізбесе жағдайдың тым қиындап кететінін біледі. Василий Белаустың бұл үшінші жекпе-жегі. Бұған дейін екі кездесуде жеңіліс тапқан екен, міне бүгін үшінші рет ұтылып отыр. Енді тіпті осы кездесуден кейін біразға дейін боксты қоятын шығар. Әлгі жойқын соққылар тіпті екінші раундта есеңгіретіп те жерді. Молдовалық боксшыны сәл-сәл бағы басым екен, болмаса Белаустың бағына құлап қалуы ғажап емес еді. Константин Снегур әрине шаршап қалды. Алғашқы раундтағыдай емес, соққылары күшін жоғалтып алды. Және өзі де қорғанысты бос қалдырып, біраз соққы шабылдаймын деп біраз соққы жіберіп алғанда түсінікті. Дегенмен міне кездесуді нокдаун мен нокаутпен аяқтағысы келетін Константин Снегур қазір керемет соққыларын дарыта білді. Бұрышқа тақап алып қорғанудан басқа ешқандай мүмкіндік қалған жоқ Белаустың. Не жергілікті жанкүйерлердің қолдауынан қазір күш жігер алған Константин Снегур әбден сабады Василий Белаусты. Сөз жоқ, бұл жекпе-жекте төрешілер бір ауыздан Константин Снегурды жеңімпаз деп танитыны түсінікті. Иә, Василий Белаус жеңілгенін мойындайды. Молдовалық боксшы әуесқой бокста ғана жасындай жарқылдады демесеңіз, әзірше бүкіл әлемдік бокс сериясында бұл жігіттің бітіргені шамалы. Мүмкін алғашқы маусым тәжірибе жинақтап келер маусымдарда, келесі жекпе-жектерінде басқа қырынан танылатын болар, бірақ дәл қазіргі таңда Василий Белаус Константин Снегурдан айласын асыра алмайтынын, жеңе алмайтынын жете түсінсе керек.
төрешілердің шешімін күтеміз, ал төрешілердің шешімін күтпек, кімнің жеңімпаз екені баршамызға түсінікті әрине. Енші Астана Арландары 2-1 есебімен алға шықты. Алда 2 жекпе-жек қалды. Енді 85 келіге дейінгі салмақта және ең ауыр салмақта. Эхсан Роузбаханиді күтеді, қазір жергілікті жанкүйерлер асыға күтеді. Иран боксшысын Эхсан Роузбахани бізге жақсы таныс болатыны бірден бауырып алды. Астана Арландарының жанкүйерлерін өзінің жойқын соққыларымен керемет жекпе-жектерімен. Роузбахани жайлы сәл кейінірек, ал қазір Константин Снегур мен Василий Белоус арасындағы төрешілердің нақты шешімін күтейік. Бүгін бұл маусымдағы 4-ші жекпе-жегі Константин Снегурдың. 4-ші жекпе-жегінде жеңіске жетті және өзі де сенімді бұл жекпе-жекте жеңіске жеткеніне. Ендеше Астана Арландар алда 2-1 есеп. Да, Константин одерживает победу в этом поединке. Победа заслуженная, конечно же. И он на протяжении всего боя. Костя, блестящая победа. Мы поздравляем этого боксера, поздравляем болельщиков нашей команды, всех любителей бокса с этой великолепной победой. Счет становится 2-1 в пользу.